Аға інінің ақысы бар бауырлар, сырсақтау деген, жол беру деген, кешірім сұрау деген, мейірбан болу деген. Қазір аға інінің арасында мейірім кетіп қалды. Бір-бірін зиярат қылмайды, бір-бірін амандаспайды. Бір қатынның құшағында жатып, өзінің туған ағасын немесе туған інісін жамандатқызып, жамандап бірге ғайбатын айтып отырады. Қатын бастан деген, сол бір шөберек басқа әлі кемегесін несіне айтасыз оған? Соған бір ауыз сөз еді ғой айтатыны. Әй, айналайын, екеміз сол бір ана бір шешеден туылғанбыз. Ол жаман болса да менің ағам, жақсы болса да маңдайыма Құдайдың бергені, мен оны өлтіре алмаймын. Сол күйінде қалады ол, осы күйінде араласасын, қаласаң да, қаламасаң да деп бір ауыз сөз ғой кесілетіні. Жоқ, бөлінеді ана жерде отырып алып. Ортада шайтан айтады ғой, көрдің ба дейді, анау інің дейді, өзінің баласына әдемі кәмпитті берді, сенің балаңа кішкентайлау кәмпит берді дейді. Сосын анаған қарайды. Мүмкін қолына солай түсті ма, мүмкін өзі солай шатасты ма, ар жағын сұрамайды ғой. Біз бірден ақылға келмей сөйлетініміз қанша. Бір кісі айтады, бір метрода отырдым дейді. Бір кісі кіріп келді, бір екі баласы менен дейді. Басы салбыраған күйде орындыққа сылқ етіп отыра салды. Екі баласы бұзық екен, метроның ішінде олай шауып, ана орындыққа бір шығады, мынаған бір шығады, бір-бірін сүйрейді, айғайлайды. Ана жердегі отырғандар қысыла бастады дейді. Мен енді әжептеуір оқыған, әжептеуір бір орындарда жұмыс жасайтын адамын, бар мәдениетімді жинадым. Шыдай алмағаннан жанына жақындап, анау кісіні түртіп, кешіріңіз, мынау балаларыңызға бір нәрсе айтыңызшы, қатты шулап кетіп жатқан жоқ па деп сұрадым дейді. Мәдениет, е? Бірақ соның өзі мәдениетсіздік, неге екенін айтайын ба? Ол оның ар жағын білген жоқ. Сонда әлгісі ұйқыдан оянғандай, а, солай ма, солай істеу керек екен ғой. Менің әйелім қазір ауруханадан келе жатырмын, көз жұмып еді. Соған балаларыма қарауға шамам келмей тұр дегенде, сонда барып мен өзгеріп кеттім дейді. Кешіріңіз, кешіріңіз, не жәрдем керек маған деп басқаша сөйлей бастадым дейді. Бауырлар, анау жаныңыздағы аға ініңіз, жаныңыздағы бауырыңыздың не қалде, қандай күйде екенін білмейсіз ғой, сіз жүрегін жарып тұрған жоқсыз ғой. Сондықтан асығыс үкімге кетпеңіз. Сондықтан аға інінің ақысы бар, әпке қарындас сіңілінің ақысы бар, бауыр дегеннің ақысы бар. Қазақта бекер айтпайды бауырлар, халқымызда баяғыда сондай сөз бар. Бір жаугершілік заманда дейді, баласын арқасына мінгестіріп бір адам атымен қашып бара жатыр жаудан дейді. Жолда туған бауырын көріп тоқтапты да, атасы бөлек аттан түстепті. Атасы бір тұрғанда деп бауырын мінгізіп алып, баласын тастап кетіпті жауға. Сонда айтқаны дейді, менің атанам өлді, менің бауырымды кім туып береді? Бала белде, қатын жолда деген екен. Ол мүмкін бала туат қайтадан тумайды, бірақ ағаның не інінің жолы баласынан да мықты екенін түсіндіріп тұр бұл жерде. Бірақ біз олай емес, бірінші орында баламыз дейміз, содан кейін аға інілеріміз дейміз қазір. Одан бірінші орында қойнымыздағы жарымыз дейміз. Тіпті сол қойнындағы әйелі деп кейбір бауырлары ата анасының секіріп жатқанын көргенбіз. Ата анасына қолына таяқ алып жүгіргенін көргенбіз. Менің әйелімді ренжіттің, неге сен сөйлей бересің деп. Осының бәрі сіз бен біз исі мұсылмандар жасап жатырмыз. Неге? Өйткені қияметте соның ақысын, соның есебін, аузыңнан шыққан әрбір сөзді, қолыңнан шыққан әрбір істі, жүрген әрбір аяқтың қадамын, есебін бересің. Алланың алдында
сондай ұлы әділдің алдында, әділ патшаның алдында тұрасын деген иман көпшілігінде жоқтығы бұл. Сол иманның жүрегіндегі орнықпағандығы бұл.